өтіп кетті. Бірге. Көрдіңіздер ма? Бұл оның үсті біз көп ұлтты мемлекетіміз. Ал енді мынау сыртқа көп шыққаннан кейін бізге басқа тілдерді білу керек. Мінекей. Шет тілдерін көп білу керек бізге. Сондықтан мынау шет тілін аса меңгеру, ана тілін меңгеріп алу бұл бізге пайда келтіреді. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан бүгіннен бастап шет тіліне қатты мән беретін боламыз. Ағай, ағай бір сұрақ қойсам бола ма? Қой бір қанша. Ағай осы шетел тілі, шет тілі дейтін бізге не үшін керегі бар? Иә. Мен не қарамын ғой? Сабай тілі бар. Не қарамын? А, ерте мысалы сен шетелге шығасың. Мысалы қыдыруға бардың, Америкаға деп айтайық. Шомылып жүр едің суға, батып тұншығып бара жатсың. Не деп көмекке шақырасың адамдарды? Құтқарыңдар! Көмектесіңдер! Құтқарыңдар! Ба, міне. Иә. Ал Америкада сенің құтқарыңдар деген сөзді түсінбейді. Ол жақта help me, help me деп айқайлау керексің. Ал. Қана? Ал, қалай? Мысалы, Ресейге бардың. Помогите, деп, спаси, деп демесең түсінбейді. Мысалы, Еуропаға бардың, Германияға. Достың что, достың что демесең құтқармайды. Қытайға бардың. Жаңжың фасы, демесең құтқармайды. Ал, сонда бекерден бекер, суға барып өліп кетесің ба? Ай, шет тілін жаттап алмайсыңдар ма, үйреніп алмайсыңдар ма, өздеріңе керек қой айналайын ба? Ой, ағай, сол бес тілді бар ғой, и, боп, қиналып үйренгенше, одан да жүзуді үйреніп алмаймыз ба? Е, неше мен ба? Жүзуді үйренсек болдыңыз ба? Жүзуді үйреніп алмаймыз. Е, сен ба да жүзуді үйренем ба? Жет, ағай, біз жүзуге келдік. Ой, ой, сабақшы, жүзуді үйреніп алмаймыз. Ой, сабақ, шет тілін үйренбейсіңдер ме сіздер? Ой, бақшы, мен де жүз алмай деген ғой. Қалай жүзеді, қалай ма? Yeah.